12 мыңнан астам тұрғыны бар округте балық шаруашылығы қарқынды дамып келеді. Ауыл азаматтары өз бетінше кәсіп ашып, елдің әлеуетін арттыруға үлес қосуда. Төлебе ауданына қарасты Келетас ауылдық округінде мұнан өзге инфрақұрылым жүйесі толықтай қамтамасыз етілген, бірақ мәселесі де жоқ емес. Елдің көркеюі үшін әр облыс өздігінше әрекет етіп атсалысу керек. Мемлекеттің әсемденіп сырттан келуші туристерді көбейтіп, туризм саласын дамыту үшін де өңірлердің даму жолына түсуі маңызды. Тұрғындардың жағдайын жасап, олардың қажеттіліктерімен толық қамтамасыз ету жергілікті басшылардың басты міндеті болып табылады. Осы ретте Төлеби ауданына қарасты Келетас ауылдық округінің ахуалымен таныстық. Тұрғындардың негізгі қажеттілігі болып табылатын нысандардың мәселесі бірте-бірте шешім тауып келе жатқан көрінеді. Соның бірі мәдениет үйі. Құрылыс саласы бойынша бір 900 орындық Достық елді мекенінен 900 орындық жайлы мектеп құрылысы жүріп жатыр. Және де мына округтегі дала жерден бері айтып жүрген мына Келетас елді мекенінен мәдениет үйінің құрылысы жүріп жатыр. Бұл құрылыс өтпелі 146 орындық, где-то 317 миллионның қаржысына істеліп жатқан жұмыс. Округте мәдениет үйі болмаған осы уақытқа шейін. Былтырғы жылы осы құрылыс басталып, өтпелі кезеңмен берілейін деп жатқан құрылыс негізі. Қазір жаңа Достық елді мекеніндегі жайлы мектеп соғып бар дедім ғой, біздің 16 Шоқан Уәлихан мектебі бар, 300 орындыққа арналған орын болса, қазір сол жерде 1200-дей оқушы оқуда. Өткенде де аудан әкімдері парламент мәжілісінен келіп, Ласбек Сәдібектер бұл жерде осы құрылысшылармен, ауыл тұрғындарымен жолығып кеткен, сол кезде де көтерілді, бұның енді қарызын шешіп береміз деген өкілдерінің уәделері бар негізі. Енді бұл жерде бізде округте 4 елді мекен болса, 4 елді мекенде орта мектептер бар. Мына Достық елді мекенінен басқа елді мекендерде оқушылардың сыйымдылығы позволяет дейді ғой, орысша айтқанда. Позволяет дейді, мына Достық елді мекеніндегі жайлы мектеп тоғысатын болса, бұл Достық 16 Шоқан Уәлихан мектебінде проблемасы шешіледі деп отырмыз енді. Жол, көгілдір отын, ауыз су аталған инфрақұрылым жүйесі Келетас ауылдық округінде толықтай қамтылған, бірақ шілде айларында ауыз су жеткіліксіздігі болатыны жасырын емес дейді жауаптылар. Келетас елді мекенінде 4 елді мекен бар. 4 елді мекенде 12775 халық тұрады, 2075 үйде. Округте 50 көше болатын болса, үш көше. Соның қазір 3 көшесі. Қашқанғыз үш көшесі қалып отыр. Қазір бір көшесі осы Келетас елді мекенінің атамекен көшесі бар. Қазір осы жақын арада асфальттанады деп отырмыз. Сонда үш көше қалайын деп тұр. Қазір үш көшенің де барлық сметалық құжаттарын дайындап қойдық. Өткен апта ұлттық сапа орталығынан келіп, жаңа жерлердің бәрін көріп кетті. Құдай қаласа келесі жылы қаржыландыруға ұсынады. Қаржы бөлініп жатса, округте барлық елді мекенді асфальттап бітеміз деп жоспарлап отырмыз. Енді аяқ жол мына орталық жол көшелерінің бәрінде аяқ жол қамтылған. Әр елді мекенде жаңа өздеріңіз өтіп көрісіп тұр ғой мына жерде. Ағайдар елді мекенінде, мына Сұлтанабад елді мекеніндегі орталық көшелер барлық жер тротуармен қамтылған. Енді келешекте ішкі көшелерді аяқ жол саламыз деген жоспарымыз да бар. Ауыз су 4 елді мекенде ауыз сумен қамтылған. Қазіргі таңда 24 сағат тәулік бойы су беріліп жатыр. Барлық елді мекен сумен қамтылған ауыз сумен. Шілде айында енді мәселе болды, өйткені қазір енді бұрынғы халықтың өсуіне байланысты судың шілде айларында енді су тапшылығы байқалады. 1-2 сағат, 3-4 сағат өшетін уақыттар болады. Енді техникалық жағдай ғой, насостың күйіне байланысты, сондайға байланысты су өшіп қалатын жаз айларында. Ама күз, көктем, қыс айларында ондай ешқандай не болмайды. Көңілді отырым бойынша ауылдық округтің былайша енді 100% қамтылды десек болады. Қазір мына бізде Сұлтанабад елді мекенінде Есқорған Қарауылтөбе деген екі көше бар. Бұрынғы Сұлтанабад елді мекенісі дегенде жобалық сметалық құжаттан қалып кеткен, қазіргі жерге барлық газды бәрін жүргізіп қойды. Қазір үй-үй кіргізу жұмыстары жүргізуде. Егер осы жыл соңына шейін бәрі толық бітетін болса, онда округ толық көгілдір отынмен қамтамасыз етіледі уже. Енді электр мәселесі, қазір енді мына өздеріңіз көріп отырсыздар, қазір бюджеттен қаржы бөліп мынау СИП кабельмен жаңа столбылар қойып жатыр. Енді былайша айтқан кезде 85% бәрі жаңаланып қалды деп айтуға болады. Қазір былтырғы жылы Ағайдар елді мекенінен Мерей көшесін, мына Сұлтанабад елді мекені жаңа айтылған Есқорған Қарауылтөбе көшесі жалын көшелеріне электр бағаналарын тартып қойды. Қазір енді құжаттарын рәсімдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Егер соның бәрін қосатын болса, ол жердің өзі электр шамдар шешіледі деген ойдамыз енді. Түнгі жарық шам барлық орталық көше қамтылған. Келетас елді мекенінде 5 көше
орталықтың немен қамтылған жарықпын. Сұлтанабад елді мекенінде бір 8 көше орталық шамға қосылған. Бірақ орталық көшенің бәрі қазір түнгі жарықпен қамтылып отыр. Енді ішкі көшелерге де келешекте енді қазір сметаларын жоспарлап құжаттарын дайындап жатырмыз. Ол болатын болса тағы бір 10 көшеге қосымша түнгі жарық қосамыз деген жоспарымыз бар. Жер кезегінде қанша азамат тұр? Қазір келіп тасалды. Жер кезегінде 4645 азамат тұр қазір. Берілетін жер телімдер бар ма? Берілетін жер телімдер бар. Мынау Киетас елді мекенінен 10 гектар, Ағайдар елді мекенінен 10 гектар, мынау Сұлтанабад елді мекенінен 135 гектар жерді қазір барлық бас жоспарын істеп дайындап отырмыз. Қазір мынау президенттің тапсырмасына сәйкес жаңадан тартылатын, берілетін жер учаскелеріне барлық инфрақұрылымды істеліп барып тартылсын деп отыр ғой. Соны қазір енді қаржыландыруын күтіп отырмыз. Егер қаржыланатын болса, келешекте ол жер учаскелерін береміз деген жоспарымыз бар. Әр аптаның жұма күні тазалық күнінде белгіленген. Сол кезде мынау енді ауыл-ауылға бөлініп, ауыл тұрғындарын түсіндіру жұмыстары арқылы әр елді мекенде сенбілік тұр ұйымдастырылып тұрады. Енді жолдан енді көрген шығарсыздар, біз мынау Киелтас елді мекені мен Ағайдардың елді мекенінің арасында жол бойына ағаш отырғызғанбыз, шетін қоршап. Енді бұл қоршау болмаған екен, жаңағыдай ауылдың бейберекет жүрген малдар көбісін неғаннан кейін осы бір екі жыл көлемі болды, қоршап қазір сол жерге тамшылату әдісімен жүйе орналастырғанбыз. Бір екі жылдың көлемі болды, өнімділігі жақсы былайша айтқан кезде. Енді былтырғы жылды мысалға өздеріңіз білесіздер, ауа райы өте қолайсыз болды. Бірақ енді қанша тырысып жаңағыдай суғарсақ та шілде айларында сәл неғылып жатырмыз. Мүмкін біраз көшетті жаңағыдай өнімділігі сәл нашарлау болып жатыр. Ал былайша уже бір екі жыл көлемі болды, уже айтып тұрмын ғой, бір 80-81% өніп жатыр көшеттерінің уже. Қураған ағаштарды қайта толықтыру қайта толықтыру үшін қазір енді мына аудандық ЖХ бөлім жаңағыдай бізге қазір ұсыныс тастап жатыр. Егетін жерлермен жаңа қураған ағаш қазір біз есептеп неге жатырмыз, бас соның есебін береміз, сонан кейін соған қарап оларда егу жұмыстарын жалғастыратын боламыз. Енді тарихи орын болғанда бізде былай белгіліп, иә, енді тарихи орын белгіленген Сұлтанабад елді мекенінде, мынау Ағайдар елді мекенінде бар, Достық елді мекенінде бар. Енді қорғау болғанда бұрынғы оба қорымы дейміз, сол жерлердің бәріне мемлекеттен белгі орнатылған. Енді тазалау не жұмыстарына қарап тұрамыз енді. Әнеугүні ауылымыздың әкімі барып аппаратыменен істелінген тірліктер туралы отчетын берді, мектепте үлкен жиналыс болды. Енді біздің ауылда проблемасы қалған, үш көше қалды асфальттамаған. Барлық жер газ, электр бәрі жасалынған. Мектепте істелініп жатыр, бәрі сол мектепте жиналыс болды. Мына келіп елді аралап көріп, бәрін етінде танысқандарыңа рахмет. Құдайға тоба, жақсы суы, газы бәрі бар ауылдың, ел тыныштық. Жұрт аман, тоқшылық, биыл жауын-шашын көп болды. Өте жақсы. Дәнді дақылдан да басқадан да бәрі әлі, мысалы таудан бадамнан су ағып жатыр, халықтың настроениесі жақсы, Құдайға тоба. Тазалық жұмыс өте жақсы, өте жақсы. Аптасына екі рет ауылда мәшинемен көлікпен әркімнің есігінің алдынан жаңағы мусор дейміз ғой енді қазақша, қоқым бәрін алып кетеді, обалы не керек. Сол газ әнеугүні бір екі күн жақсылап ремонттады, бәрі халық айтты, айнан айын осы қалай ремонттасаң олай ремонттап, үш күн ба екі күн ба осы күн жылда өткізіп ал, қыста өшпесеңдер болды деді жаңағы газдың жігіттеріне. Да сөйтіп істеп екі үш күн законный ремонттап бәрін давлениемен тексеріп кетті, обалы не керек. Ауылда магазиндердің бәрінде қазір анау орысша айтқанда светной анау мынау деген сатылмайды, ондай нәрсе жоқ. Үш төрт магазин істеп тұр, тыныштық, ел тыныштық. Қазіргі таңда округте 5 бірдей балық өсіру шаруашылығы ашылған. Кәсіп иелері алдағы уақытта ісін өрге дөңгелетуді көздейді. Енді адам кішкентай еңбек жасай бергеннен гөрі жұмысын жаңағыдай өзімізге өзіміз бизнес қылып жаңағыдай өзің бір амалдамасаң енді сәл қиындау ғой. Енді қазіргі кезде жұмыс істемегенге ештеңе болмайды дегендей ғой бәрі. Бірақ енді Құда қаласа мынау балық шаруашылығын осы жерден не қылып шаруашылығын бастадық. Бірақ келешектегі мақсатымыз бір 100 тонна балық алсақ па деп отырмыз жылда. Қазіргі кезде 2,5 мың балық бар, форель, 2,5 мың ірі балық бар, почти что алды, 1 килоға жақындап қалды. Кейін майда балық бар, шабақ где-то 8,5 мыңдай шабақ бар.
Енді жаймен-жаймен жұмыста алға басып келіп жатыр енді. Қанша болды бастағаныңызға? Бастағаныма көктемнен бастадық. Көктемнен басталдық, мына жерден бәрінде жұмыс жүріп жатыр. Кенде мына бастайын, шаруашылық дегендей үкіметтен субсидия сақпа деген, жаңағыдай қандай көмектері бар үкіметтен соны алуға тырысамыз енді. Алып, но бірақ қазір өз немен қаражатыма істеп жатырмын. Ауылдық округте 178 кәсіпкерлік нысан бар. Енді өздеріңіз көріп отырсыздар, мынау былтырғы жылы ауыл аманат бағдарламасы бойынша 2.5% несие берген. Осы кезде көп тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, мынау балық шаруашылығымен айналысатын қазір ауыл тұрғындарының саны артуда. Мынау Бадам өзенінің бойында бір осындай бір 5-6 кәсіпкер былтырғы жылдың биылғы жылы осындай балық тастап балық шаруашылығымен айналысып жатыр. Енді қазір жұмыссыздық жеңу үшін жаңа айтып кеттім ғой, бізде мынау Төле би ауданы ауылдық округ негізі ауыл шаруашылығымен айналысатын аймақ. Бірақ біз соған қарамастан мына Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың кіші кәсіпкерлік пен орта кәсіпкерлікті дамыту бойынша көп тұрғындарға осыны түсіндіру бойынша жұмыстар жасап жатырмыз. Енді биыл осы 2.5% ауыл аманаты бойынша несие береміз деп еді. Биыл сәл тоқтап тұр, бірақ әлде де береміз деп жатыр. Егер беретін болса, осы жобаға қатысып біраз тұрғындарға осындай несие әперсе деген жоспарымыз бар. Енді ауылдық округте қазір бізде былайша айтқан кезде тіркелген 220-дай жұмыссыз бар. Қазір өзіңіз білесіздер, мынау мемлекеттің бағдарламасына сәйкес жастар практикасы бар. Мынау ауылда жаңағы қоғамды жұмысқа тарту бойынша біраз жұмыстар жүріп жатыр. Енді жаңа айтамын ғой, бізде мына округте күре жолдың бойында орналасқан екен, кәсіпкерлік нысаны ашынған екен, сол кәсіпкерлік нысандарға ал жұмыссыздарды тұрақты жұмыспен қамтып жатырмыз қазіргі таңда. Тіркетіп сол жерге жұмыс тауып неғып жатырмыз. Енді мүмкіндік шектеулі азаматтар енді бізде аса былай жоқ, бірақ үшінші группа инвалидтерді жұмысқа жарамды ғой жарыс, ол жігіттерді жұмысқа орналастырып беріп жатырмыз. Енді бізде бұл жерде мынау үлкен қасымызда Қазақ битум деген завод бар, сол жерден сұраныс болады. Сонан кейін жаңа мына айттым ғой, 178 кәсіпкерлік нысаны деп жатырмыз, сол жерден сұраныс болады, сол жерге сол кісілердің несі бойынша хабарлап айтып сол жерге жұмысқа орналастырып жатырмыз. Енді бұндай азаматтар бар, мысалға мына Достық елді мекенінен бір азамат алған, ол жаңағыдай үйінен тігін тігетін машинка сатып алып, ауылдың жаңағыдай перде дейміз ғой, сондайларын тігіп, кішкентай киім кешектерін тігіп сондай қызмет жасап жатыр. Сонымен мына Сұлтанабад елді мекенінде бір азаматымыз бар, ол жаңағыдай үйінен пластик терезе істейтін, ағаш бұйымдар істейтін, өздерін өзін жұмыспен қамту үшін сол азаматтарға грант алып өздерін жұмыстан жалғастыруда қазіргі таңда. Округтегі тұрғындардың негізгі табыс көзі қандай? Негізгі табыс көзі жаңа айттым ғой, ауыл шаруашылығы деп. Бұл жерде бізде ауыл шаруашылығынан кейін жаңағыдай өздерінің әр тұрғынның 15 гектар 20 гектар егістік жерлері бар, 236 адам сонымен айналысады. Сонымен мына біздегі мына үлкен Қазақ битум заводы бар, сол жерде біраз ауыл тұрғындар и ауылдағы мекемелерде ғой, ауыл тұрғындарының жаңағыдай мектеп, балабақша деген сияқты сол жерден табысын тауып жатыр. Енді бізде округте ірі-ірі бір 4 мекеме бар. Жаңа айтып кеттім ғой, былтыр ауыл аманатымен 2.5% жаңағыдай несие берген кезде мемлекеттің өзінің талабы болды, шеттен басқа облыстардан мал әкелсін деп. Сол азаматтар сол шеттен тұқымдары жақсы малдар әкеп қазіргі өздерінің жұмыстарын жалғастыруда. Енді біз бұл оңтүстік өңірдің өздеріңіз білесіздер, ерте басылады ғой бізде, орын бәрін жинап қойды. Қазір енді өздерінің жаңағыдай шығындарына сататын өнімдерін сатып, қалған өнімдерін өздерінің қолдарында ұстап отыр. Енді биылғы жылы бидайдың бағасы өте төмен болғаннан кейін жаңағыдай өздерінің шығындарын жапты, қалған нелерін енді өздерінің қамбаларында ұстап отыр қазіргі таңда. Енді біз былайша айтқан кезде әр үйдің ауласын аралаймыз десек те болады. Азанда бір мезгіл осы округтің бәрін азанғы сағат сол 6:30-7 шамасында барлық елдің тыныс тіршілігін көріп шығамыз. Сол жерде ауыл тұрғындарының өздерінің өтініші болса, қазір бәрі үйреніп қалған сол уақытқа, сол уақытта шығып ауыл әкіміне өздерінің мұң мұқтаждарын айтып тұрады. Сол айтқан мұң мұқтаждарын өзіміздің қолымыздан келсе өзіміз шешіп беріп жатырмыз. Өзіміздің қолымыздан келмейтін нәрсені жоғарыға шығып соны хабарлап шешу жолдарын қарастырудамыз. Енді
білесіздер, қазір президенттің өзінің тапсырмасы бар. Әр квартал сайын ауылдың әкімі әр елді мекенде есеп береді. Жаңа өзіңіз айтпақшы, сол жерге барлық елді мекеннің тұрғындарын құлақтар қыламыз. Сол жерге жастар да келеді, қариялар да келеді. Бәрі өздерін келіп, ұсыныс пікірлерін, алдағы атқарылатын жұмыстарын бәрін айтады. Сол жерде соған қарап шешу жолдарын арқа қарастырамыз. Енді сұраныс болғанда, бізде жаңа айттым ғой, біз мынау Киелтас елді мекенінің мәдениет үйі жоқ еді округте. Мысалға мәдениет үйін соғып жатырмыз. Содан кейін мынау бізде Қазығұрт тауының баурайында Шымкент цемент мекемесі орналасқан. Соның алдыңғы жылы меморандумға мекемемен тұрғанбыз. Бір үш елді мекенге бұл спорт зал, заманауи спорт зал салып тұратын келісімге болған. Сол келісімнің қазір мынау Алғабас елді мекеніне соғып бітірді. 1 мамырдан мынау Ақбастау елді мекеніне соғып жатыр. Келесі жылы бізге сондай мына Киелтас елді мекенінен бір спорт алаңшасын соғып беремін деген жоспар бар. Сол үшін шешетін болса, енді бізде мынау спорт саласы бойынша енді жолдан өздеріңіз күре жолдан өткен болсаңыздар, мына жолдың бойында, Саураның бойында мынау заманауи спорт алаңшалары салынған. Бос уақыттарында сол жерге барып өздерінің несін не алады. Енді мына мәдени ошағы ашылса, ол жерден де біраз іс шара өтеді деп жоспарлап отырмыз. Енді былайша айтқан кезде үлкен ұсыныс талап тілектер жоқ, бірақ жаңа айттым ғой, алдында да инфрақұрылым бойынша мына бізде бұрын бағананың ауыстыруы основной жаңағыдай күрделі болып тұрған еді ғой, біраз мәселелер шешіліп жатыр, бірақ соның да әлі оншамша жерінің кем кетігі бар. Оны алдағы уақытта шешеміз деген жоспарымыз бар. Сол енді бұл жердегі күрделі болып жатқан нәрсе. Басқаша газбен бақыласа толық қамтыламыз деп отырмыз, ауыз сумен толық қамтылғанбыз. Енді мына жол мәселесімен бір үш жолымыз қалып отыр, оны да келесі жылы қаржы бөлінетін болса онда бітіріп тастаймыз деген жоспарымыз бар. Енді жақында ғана президенттің жолдауы болды ғой, енді оның барлық тұрғындар да бәріміз естіп жатырмыз. Өткен аптада премьер министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова Түркістан облысына келіп, сол жерде бәрімізді жинап үлкен бір жиналыс өткізді. Мына халыққа түсіндіру бойынша оны біз кеп мына халықтырма жиындарда нелерді түсіндіріп айтып жатырмыз. Мына кәсіптерін ашу бойынша былтырғы жаңа бағдарламаға байланысты көріп отырсыздар ғой, биыл біраз жұмыстар атқарылып жатыр. Әлде де атқаратын жұмыстар көп алда, соның бәрін сол тұрғындарға түсіндіріп, мемлекеттен қандай жәрдем болып жатқанын, қандай гранттар бөлініп жатқанын тұрақты түсіндіріп отырамыз. Ауылдың әлеуетін арттырып, тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсарту бұл президент пәрмені. Осының негізінде елді мекендердің жағдайын жақсартуға тұрғындардың қосар үлесі басым. Яғни кәсіп ашып, ауыл азаматтарын жұмыспен қамту және тазалықты күнтізбесінен тастамау бұл да ауылдың дамуына айтарлықтай сеп болары анық. Мақсат Тоқсанбай, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.